Сәлем оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз климат қалыптастырушы факторлар. Осының ішінде бүгін біз сіздермен қарастырамыз климат және климат қалыптастырушы факторлар. Кеттік. Климат дегеніміз сіздер 7-ші сыныпта таныстыңыздар. Белгілі бір аумаққа тән ауа райының ұзақ жылдар бойы қайталанып отырылатын бір режимі климат деп аталады, иә? Климат. Осы климаттың қалыптасуына мына кестедегі жағдайлар әсер етеді. Бірінші, бұл географиялық ендік. Географиялық ендік дегеніміз жер бетіне келіп түсетін күн радиациясының, яғни күн сәулесінің түсу мөлшерін анықтайды. Яғни күн сәулесінің жер бетінде әркелкі таралуы. Осы да климаттың қалыптасуына әсер етеді. Екінші, атмосфераның циркуляциясы, яғни ауа айналымы. Бұл, яғни ауа массаларының типтері, қысым белдеулері мен қысым орталықтары, атмосфералық фронттар және басым желдер кіреді осының ішіне. Үшінші, жер бедерінің сипаты, яғни таулы, тасты болуы жер бедерінің. Бұның ішіне, яғни жер бедерінің абсолюттік және салыстырмалы биіктігі және тау жоталарының жату бағыттары осылар әсер етеді климаттың қалыптасуына. Сосын мұхиттар мен теңіздер. Бұның ішіне мұхиттар мен теңіздердің алыс немесе жақындығы, мұхиттағы жылы және суық ағыстар осылар әсер етеді климаттың қалыптасуына. Соңғысы жер бетінің төсеніші. Жер беті жамылғысының күн сәулесін шағылыстыру мүмкіншілігі осылар кіреді. Міне осындай 5 фактор климаттың қалыптасуына әсер етеді. Түсінікті ғой, осыны жазып, жаттап алыңыздар. Ары қарай кеттік. Кез келген жердің географиялық орны мен әртүрлі ендіктерде орналасуы күн сәулесінің түсу бұрышына өзіндік ықпалын тигізеді. Яғни, мына жерде экваторға қарасақ, мына жерде экватордан полюстерге қарай жер бетіне күн сәулесі әркелік таралады. Мысалға, экваторға күн сәулесі жақсы түседі толығымен. Және де бұл жақтарда мәңгілік жаз болады, осы аймақтарда жақсы түседі. Ал жердің полюстеріне қарай, мына жақта солтүстік полюс және оңтүстік полюстерге қарай күннің түсу сәулесі азаяды. Сондықтан жер бетінде әртүрлі климаттар мен әртүрлі ауа массалары қалыптасады. Түсінікті ғой? Жер бетіне келіп түскен күн жылуы, яғни күннің сәулесі, күннің жылуы, осының барлығы бізде күн радиациясы деп аталады. Күн радиациясы бізде екіге бөлінеді: тура радиация және шашыранды радиация. Тура дегеніміз күн сәулесінің тікелей келіп түсуі, ал шашыранды бұл жердің бетіндегі әртүрлі объектілерге күн сәулесінің соғылып, әртүрлі бағытта шашырауы шашыранды радиация деп аталады. Осы тура және шашыранды екеуі бірігіп, бізде жиынтық радиацияны құрайды. Түсінікті ғой? Жердегі радиация үлесіне шамамен күннен келетін радиация мөлшерінің 25%-ға жуығы тиесілі. Жиынтық радиациясының жылдық мөлшері күн сәулесінің жер бетіне түсу бұрышына, яғни атмосфераның мөлдірлігі дегеніміз прозрачность, яғни күн сәулесінің өткізуі. Ауаның тығыздығы мен ылғалдылығы және жарық түсу ұзақтығына тәуелді. Яғни күн сәулесінің түсуі осыларға тәуелді болады. Түсінікті ғой? Ары қарай кеттік. Жер бетінің күн сәулесін кері шағылдыруы альбедо деп аталады. Яғни осы мұздықтардың, қардың, жердің бетіндегі әртүрлі нысандардың күн сәулесін шағылыстыруы бізде альбедо деп аталады осы құбылыс. Бұл құбылыс, осы құбылыстың көрсеткіші жердің төсеніш жамылғысының сипатына байланысты болады. Мысалға, жаңа жауған қар күн радиациясының 90%-ға жуығын шағылдырса, ал құм, яғни құм дегеніміз сіздерге таныс нәрсе, жағажайдағы құм тағы да басқалар 35-40%-ын кері шағылыстырады күн сәулесінің. Шағылу есебінен күн радиациясының 15-30%-ға жуығы ғарыш кеңістігіне кері қайтады.
иә, осындай. Мысалға мына суретте қарасақ, мына жерде мұзбен және де қармен жабылған жер бедері 90%-ын шағылыстырып тұр, күн сәулесінің кері қарай. Ал ашық су, яғни мұхиттардағы, теңіздердегі ашық су бізде күн сәулесінің 94%-ын, яғни күн радиацияның 94%-ын өзіне жұтады да, бар жоғы 6%-ын кері шағылыстырады. Міне осындай қызық фактілер бар екен. Осылар жазып жаттап алыңыздар. Материктер климатының қалыптасуына өте күшті әсер етуші факторлардың бірі бұл атмосфера циркуляциясы, яғни ауа айналымы. Материктер климатына әсер ететін материктік қысым орталықтарына бізде бұл орталық Азия, солтүстік Америка және Антарктида максимумдарын, антициклондарын жатқызамыз. Антициклон дегеніміз бұл қысым жоғары болатын аймақтар, яғни ол жерде бұлттар болмайды және ауа райы өте ашық болады. Және материктердің климатына мұхит үстінде қалыптасқан жоғарғы қысымды орталықтар. Олар яғни Азор, Гавайи максимумдары, мына жақтағы Гавайи максимумдары, төмен қысымды орталықтар Исландия және Алеут аралдары. Минимумдары да өте күшті ықпалын тигізеді. Мына аймақтағы Алеут аралдары. Мына аймақта орналасқан. Осылар әсер етеді материктердің климатына. Яғни жер бетіндегі барлық климат, мұхиттар, жер бедері барлығы бір-бірімен тығыз байланысты. Осыны мысалы мұхиттарда, материктерде бір-бірінің климатына өте қатты әсер етеді. Түсінікті ғой. Және материктер климатының қалыптасуына жағалық сызықтың тілімдену дәрежесі де өз әсерін тигізеді. Яғни жағалық сызықтың тілімдену дегеніміз, мысалға елдердің жағажайының бөліктерінің осындай әркелкі болуы. Мысалға мына жерде бізде Норвегияның жағажайы көрсетілген. Норвегияның жағажайы өте қатты тілімденген жағалау сызықтары. Мына суретте қарасаңыздар, бұл Норвегияның жағалаулары әртүрлі болып келеді жер бедері. Мысалы таулы, тасты, ойлы, қырлы болып келеді осындай. Осының барлығы бізде жағалау сызығының тілімдену дәрежесі деп аталады. Және де ол мына картада да көрсетілген. Жағалауда аралдар мен түбектердің, шығанақтар мен бұғаздардың күрделі жүйесі мұхит айдындарының ықпал ету дәрежесін арттырады. Яғни мына жерде Скандинавия түбегін қарасақ, бұл жерде осындай жағдай өте басым, яғни аралдар, шығанақтар өте көп. Сондықтан бұл аймақтың климатына мұхиттар тікелей әсер етеді. Солтүстік Еуропаға. Мұндай жағдайлар әсіресе материктердің Атлант мұхиты сулары шайып жатқан Еуропа жағалауы, мына жақтардағы Еуропа жағалауы және солтүстік мұзды мұхиттың Азиялық және солтүстік Америкалық бөлігінде өте айқын байқалады. Мысалға солтүстік Еуропаны қарасақ, бұл жерде шығанақтар мен теңіздер, аралдар өте көп. Мына жерде қарасақ, түсінікті ғой. Жер бедері климатының қалыптасуына осы жер бедері өзінің әсерін тигізеді. Мысалға, таулардағы биіктігі артқан сайын ауа температурасы төмендейді. Және де тау жоталарының жел жақ беткейлерінде орналасуы жауын шашын мөлшерінің көбірек түсуіне әсер етеді. Яғни таулар осы бұлттарды өздерімен бірге ұстап қалады. Сондықтан тауларда жауын шашын өте көп түседі. Және де бұл аймақтарда климаттың қалыптасуына әсер етеді. Түсінікті ғой сіздерге, Жылы және суық ағыстар да климатқа әсер етеді. Яғни осы мұхиттардағы жылы және суық ағыстар. Мысалға, Гольфстрим және солтүстік Атлант жылы ағысы, мына картада мына жерде көрсетілген, Гольфстрим ағысы. Мына аймақтарда болады Гольфстрим ағысы және солтүстік Атлант ағысы. Еуропа жағалауларына климаттың жылы әрі ылғалды болуына әсер етеді.
мына Гольфстрим мен солтүстік Атлант ағыстары Еуропаның климатын жылы күйде ұстап тұр қазіргі таңда. Және де бұл аймақтар өте ылғалды болып табылады. Түсінікті ғой. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздерге түсінікті әрі қызықты болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше, қош, сау болыңыздар.